Ал, қыздар, қайырлы күн! Қалайсыздар? Офиске келдім таң атпай. Менеджерімнің заказын алайын деп жатырмын. Егер сіз Шымкент қаласында тұрсаңыз, қосымша табыс көзін іздеп жүрген болсаңыз, үйде отырған ана болсаңыз, денсаулығыңызды дұрыстағыңыз келсе, біздің компанияға келсеңіздер болады. Осылай онлайн кассаға келеміз, қыздар. Өзімізге қажетті бүкіл заттарды осылайша покупка жасаймыз. Әр алған затымызға компания бізге хэшбек береді, яғни бонустар береді. Ал, қыздар, бұл бізде онлайн касса, яғни заказдарыңызды алдын ала жасап қоясыздар. Алдын ала жасап қойған заказдарыңызды осы жерден, онлайн кассадан келіп алып кетесіздер. Ал, қыздар, қараңыздар, онлайн кассада тұрмын. Денсаулығыңызға байланысты бүкіл өнімдерді біздің компаниядан алсаңыздар болады. Кальций Д3, күнделікті ішетін омега, емдік шайлар, барлығын компания алып келіп қойған. Қайдан әкелемін деп басыңызды ауыртпайсыз. Дайын бизнес. Үйде отырған аналарға керемет мүмкіндік. Үйде отырған ана ешқайда шықпай, ала дорбаны арқаламай ақ осындай керемет тапсырыстарды жинап жатыр. Яғни бұл күнделікті өмірде қолданатын заттар, бағасы қолжетімді. Өнімдерді алғаннан кейін міндетті түрде сізге осындай накладной береді. Сол накладнойға қолыңызды қойып, тексеріп аласыз. Барлығы бізде, қыздар, документальный, ешкім ешкімді алдамайды. Ал, қыздар, біздің компанияда 500-ге жуық өнім бар денсаулығыңызға байланысты. Осындай супермаркет, отыратын орындық, ішетін жылы суыңыз, бүкіл жағдайыңызды жасап қойған. Ешқандай да ақша салмай, 0 теңгемен бизнес бастауға болады.